жұмыс пен бұлайыпқа келетқанда үшін далады ұстаған екен. Пагодың жан дәктірме болған екен. Сонда сол бір ай болып, бір айдасын сол арада атыпты түнді сағат 1:30 минут кеткенде. Енді ол кезде мен үштің шамасында болуым керек, толар толмас. Біз ол кезде үш бала екеміз, ағамыз, апамыз оларда кішкентай екен. Тосынан тосын 3-4 мерсеге бейді қопара бастайды. Содан шешем жылап еңірейді, біз 5 мүмдір үшінде жылап еңіріп қорқып отырыппыз. Шейді астан кестен шығарып әкемнің өзіне тиесі нелерін белбеу, жүзі ғана мұналар болады ғой ер бала. Сағат онымыларын бәрін алып, кейім кешегіне дейін алған, байдың тұқымын құртам деп 2 жыл қашып жүріп шешем. Мен кішкентай мынаны 2 баланы туыстарға берген қалдырған. Сол енді бірде аш, бірде тоқ. Ол кезде енді жоқшылық уақыт қой, енді кінә жоқ. Россияның қаласына ағашын апарып тығыпты бізді. Әкем жерленген жері белгісіз. Армысыздар, ардақты ағайын, арнайы эфирінде диалог. Еліміздегі жағдайға байланысты үзілістен кейін сіздермен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгінгі хабарымызды қазақ халқының тарихындағы қаралы кезеңдердің біріне арнаймыз. 31 мамыр қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Сталиндік саясаттан мыңдаған жерлесіміз темір торға тоғытылды, ату жазасына кесілді. Солақай саясаттың құрбандарының бірі Құлжабай Басшығұлов. Студияда оның қызы, тыл еңбеккері, көпбалалы ана Күлкі Әубәкірова. Хабарымызға қош келдіңіз. Рахмет қылым. Әңгімені өзіңіздің отбасыңыздың тірегі Асқар Тау әкеңізден бастасақ, 1937 жылдың 18 тамызында оны НКВД-нің адамдары алып кетті. Оған дейін жалпы ол қандай қызмет атқарып еді? Және үштік оған қандай айып тақты? Әкемнің әкесі би болыпты, Басшығұл атамыз әкем болыс болыпты елімізде. Енді қазіргі әкім шығар, солайға енді өгізде болыс дейді екен. Сол бар өгісіге таққан кінәсі байдың баласы, сол байдың тұқымын құрту, сондай жаламен жазықсыз ап, солай кеткен. Енді мына бұлайып пен екі арада жұмыс пен бұлайыпқа келетқанда өгісін далады ұстаған екен. Сол ұстап сұразы түрмеге жауыпты, осында мынау пагодың жан дақ түрме болған екен. Сонда сол бір ай болып, бір айдасын сол арада атыпты түнде сағат 1:30 минут кеткенде. Мына абласын ой архив кезаявлені жазып, барып, сонда сөгісінің қалай жауап берген, қашан атылған, соны бәрін сұрап біліп, сөгісінің несін өмір баянын сол күнгі болған уақиғаны алдым. Ал ол тұтқында алғанда сіздер енді ол қайтып келеді деп үміттенген шығарсыздар, е? Енді ол кезде мен 3-тің шамасында болуым керек, толар толмас. Біз ол кезде 3 бала екеміз, ағамыз, апамыз оларда кішкентай екен. Сол енді еш нәрседен хабарсыз отырған ғой, енді жұмыспен кетті деп. Сол тосынан тосын 3-4 мерсеге биді қопара бастайды. Шешемнің айтуы ғой енді, мен кішкентаймын. Содан қопара бастағасын енді шошып кетеді ғой енді. Ол кезде қазіргі милиция жиі көреді. Содан сосын сіздер неге қопарасыздар? Үйдің иесі жоқ, мен рұқсат бермеймін дейді шешем. Сосын жоқ, үйдің иесі уже түрмеде отыр депті. Содан шешем жылап еңірейді. Біз 5 мүмдір үшінде жылап еңіреп қорқып отырыппыз. Шешем өз бетімен жылап. Одан үйде астан кестен шығарып әкемнің өзіне тиесі нелерін белбеу, жүзі ғана мыналар болады ғой ер бала. Сағат онымыларын бәрін алып, киім кешегіне дейін алған. Арасында шешем айтады, біргелі ұлтырған өз киімдердің тәуірін одында алып кетті дейді. Мен жылап іштемей қарағам жоқпын дейді. Ол үйде милициялар тасталақан қып, сон етіп қопарып жатқанда даладағы малдарды айдап ортаға салыпты, малдарды бәрін. Әкеңіз болыс болды дедіңіз, жалпы ал адам ретінде ол қандай болып еді? Анаңыз айтушы ма еді сол әкеңіз туралы? Өте кісілігі бар адам еді дейді. Қолында бар болса, ол әр уақытта біреу бар, біреу жоқ қой.
сондай мал енді өгізде дүние жинамайды, мал ғана болады екен. Сол біреу сұрақ бесе, паслетіне бір үзімнан болса да бөліп беріп отырады дейді. Сондай көпшіл, сондай адамгершілігі бар адам еді дейді. Оған сонда біреу көрсетіп жерген ба? Шыманды алыстан іздеме дейді ғой құлыным. Басқа жерде не болып атқаны кім білет? Сол ауылымыздан болып отыр ғой. Сонда мен енді архивке заявлене жазып КГБ-ға. Абласыны архивтен бір айдасын қабар келіп, сол қабар алғанда мынадай үлкен папка екен сүргішпен басып тастаған. Бір жағында көрсеткен адамдар, бір жағында сотталғандардың жауабы бар екен. Соны көрдім. Сонда сол жауаптары бар қойған пыршыны байдың баласы, сол әкесі бей болған, өзі болыс болған деген сол барлық жазасы сол тауып отырған. Әкеңіздің қайдан жерленгенін білесіз бе? Әкем жерленген жері белгісіз. Мынау әқтірмеде қайтқанда сол түнде жетігісін атыпты. Ана қағазда жүр. Бізге берген жауабын берді ғой жазып. Жетігісін атыпты, бірде осы минут кеткенде түнде. Қайда жерленгені белгісіз. Сонда осында бір бұны зерттеп жүрген Болат Сағындықов Мағазұлы, соны зерттеп жүр ғой, анау не тақташы бір рахмет болсын, ол кісінің де еңбегі күшті. Сонда сол бір шал айтады екен ол кісіге, осы арадағы бір ор қазып трактормен бәрін сонда апарып төгеді деп. Сол бірақ ол кісі нақты орын таба біле алмаған ау деймін тегі. Сондай енді қазір 31 күні сол барамыз, жылап сықтап қайтамыз, құран оқимыз, гүл шоғын апарып қоямыз. Сол енді топырағын көргенде күй кешеміз. Әкеңізді алып кеткенде ол халық жауы атанды, сіздер халық жауының отбасы атандыңыздар. Халық жауы атанды ғой. Сонда адамдардың көзқарасы өзгерді ме сіздерге деген? Қарым қатынасы? Көзқарасы өзгергенде халық аяп отырды, еліміз боп қайысыпты, шешем айтады, бірақ келіп қатынасуға қорқады екен. Қорқады екен. Бірінен бірі қорқады ғой, ал бізді де алып кетеді, анамына деген енді ол кезде көп оқыған кісілер жоқ қой енді. Сол ел қайысқандай жағдай болды деп айтып отырады, жақсылығын айтып, сөйтіп, сүйеу беріп, сөйтіп отырады бізге деп, сүйдейді үлкендер ғой енді көбін ол кезде. Байдың тұқымын құртам деп, 2 жыл қашып жүріп, шешем, мен кішкентаймын, ана 2 баланы туыстарға берген, қалдырған. Бір орыстың қаласында болдық, дейді Орловка деген жақын қала екен, бір кемпір шалдың үйінде. Түнде үйіне кіреміз дейді, күндіз қорада боламыз дейді. Сол енді бірде аш, бірде тоқ, ол кезде енді жоқшылығы уақыт қой енді, кінә жоқ. Сол бір үзімнан болса мен саған берем дейді, жыламасын дауыс естіліп қалады ғой деп дейді. Содан енді маңайдағы қалаларда тексеріп атыр дегесін, Россияның қаласын ағашын апарып тығыпты бізді, әкемнің іні сол жабай деген ол кісі. Содан сол ағаштың ішінде 3 ай 4 ай жаттық дейді. Жаз болып сол керек күзге қарай. Сол кішкене қос тігіп берді дейді, болғы жауып. Күндіз кешке қырғақта жатамыз дейді, су болса отырамыз дейді, жататын жер жоқ. Сол анау Омар ауыл деген ауыл болған екен жақын. Сол арада сол бір құдаша тұрса керек, соған беретін ақша жоқ. Енді бір үстіндегі әлгі білезік анамынасын беріп, сол 2 күнде құдық болса керек ағаштың түбінде. Сол құдыққа су әкелгенде битоммен тамақ әкеледі екен. Тамақ болғанда енді айран бірдеме ғой. Сол айранды 2 күн ішем дейді. Бір үзімнен әкесі өзім жемейім, саған берем дейді, жылай бересің дейді. Енді қарныма шама тоңам ба. Сондай күй кешті құлыным. Малдан да айырылды, үйден да айырылдық, бәрін кәмпеске байтетіп. Өзіміз ақырында 2 жыл қаңғырып жүрдік қой.
Енді тишталды дегесін үйге кесек, үйде жоқ, малда жоқ, іштеме де жоқ. Соланы бір төқыған өгізде шорами болады ғой. Со шорамиді отырдық дейді, тоңыр жаурап. Кейім кешек де жоқ, бәрін сыпар бәкеткен. Сондай-сондай күйге іштік қолным. Сол өзім елде сол ағамыз әскерге кетті, сол апамыз тұрмысқа шықты бердін. Сол мен 4 класс бітірдім, өгізде мұғалімдер де дұрыс жоқ қой, соғыстан келген адамдар сол. Содан кейін ана бір Ворошилов деген ауыл бар еді, сельский совет. Сонда интернет болатын, 8 класс па. Соған жаяу барамыз, алмайды қалық жауының баласы деп. Сондай жоқшылық пен қолным, жетімшілік пен күн өтті. Сөйтіп жүргенде шешем бір аш бір тоқ жүріп, жұлыдығынан ауырып қайтты. Енді бір шешеден дайырлып жетім қалдым. Сіз ол кезде не істедіңіз? Ол кезде шешем қайтқанда сол 16-ның 17-ге қараған кезім еді. Ал екі бауырыңыз бар дедіңіз. Олар мен сол сізді анаңыз алып кеткеннен кейін қашан қауышып едіңіздер қайтадан? Мына соғыс біткеннен кейін, тиіштік болғаннан кейін сол кезде басымыз қосылды ғой енді. Сол кезде. Масақ дердік, бір жалғыз сиыр бар. Ана бәрін айдап әкетіп бара жатқанда шешем бір мұқыл сиырды алып қапты жылап. Далада үлкен шарбақта қамаулы тұрады екен, даладағысы даладан алып кеткен. Сонда сол сиырмен жер жыртады. Мен әлгі жарма деген болады мойын ілетін. Сол кезде ана мұқыл ғой, мүйізі жоқ. Мен артынан айдап отырам, күні бойына жер жыртады. Сиырмен өгіз жетектеп отырады. Сол поляның басында сауат, соның сүтін бір күрішке болсын, сүтін береді маған. Солай масақ теріп, бидай қуырып, алып шығады далаға. Сондай-сондай өгісі де көп бейнет көріп өтті. Мен де сол балалық шақ, ештеңе көргіміз жоқ. Шешем қайда барса, сонда жүреміз көмектесуге. Бізден қандай көмек енді. Сиырындың соңынан айдап, күнде жер жыртуға барғанда мені ала кетеді, айдап отыруға. Сиыр жатық бала шаршап. Сондай жағдай болды құлыным. Сонда екі жыл мысалы қашып жүрдіңіз? Екі жыл. Сонда барлығы енді сізге анаңыз жағдайды жасады, я бүгінгі күнге дейін осы жетуіңізді анаңыздың арқасы ғой. Жалпы анаңыз қандай адам еді? Анам өте сабырлы адам еді құлыным. Ол бұл менің әкеме тұрмысқа шыққанда әлгі апам мен ағайым кішкентай шешелері қайтқан екен. Әкеме екінші әйел боп менің шешемді алған екен. Менің өз шешем Көкшетаулы Атығай. Өгісілер бірінші кампескеге ілегіп 28 жылы өгіс осы жаққа Россияға келіп қоныстанып, содан менің әкеме тұрмысқа шыққан екен. Сол шешем енді әкем екі сот болған екен. Айтып енді анау екі бала бұрынғы әйелден болғасын тұрмысқа шығып кетеді деді ме. Шешем ол кезде 42 ма сол шамада болыпты әкем кеткенде. Үшеуімізді айырған жоқ, тұрмысқа шыққан жоқ. Сол әкемнің айтқан аманатын орындап, шаңырақты ағамның қолына беріп, сөйтіп дүниеден өтті, ешқандай рахат көрген жоқ. Жоқшылықпен, жылаумен қашып жүрді, мал да жоқ, үй да жоқ, күй да жоқ, бәрін сыпырып алған кәмпескелеп. Сол енді менің сол 17-ге жақындағанда мен тұрмысқа шықтым қолым. Жалғыз жігіт екен, ол да үшті әкесі қайтып, 6-да шешесі қайтқан екен. Ол Пәгірам Бойыскөді 6 жыл сұлы жүйт етіп келген өгісі. Анау соғыс басталғаннан кейін бір жыл шегарада тұрдық дейді Көрелске остырыпта, пароходта кіріп, бізді жібермеді дейді, шегарада тұрдық дейді. Келгесін өгісі шатават болды, бір-екі жыл содан дүкен ұстады, 40 жылдан артық дүкен істеді өгісі. Өгізде смешанный магазин болады, бірақ магазин. 200-ден артық ауыл, орыс қазақ аралас ауыл еді.
Сол енді сол 8 бала көрдік қолным. Балаларды өсірдік, оқыттық. Әрқайсы бір-бір шаңырақ семьялары бар. Сол 17 немерем, бір шөберем бар. Сіз енді немере мен шөберенің қызығын көріп отырған көп балалы анасыз ғой. Медальдарыңыз да бар сол үшін. Жалпы бала тәрбиесі турасында сөз қозғасақ. Енді бала тәрбиесі енді бұрынғы бізде емес, қазір жеңілдейміз, сонда да балаларды өсіріп жеткізу оңай емес қолным. Оларды тәртіпке салу, олардың оқуын байқау, бәрінен де тәртіп қой, тәртіп керек бәрінен де. Бәрі де Құдайға шүкір бір-бірі әр салада қызмет істеп атыр. Семьялары бар, бір-екі-үш баладан балалары бар. Сол енді бала тәрбиесіне келсек, әрине әр семья әртүрлі болады ғой. Тәртіп отбасынан басталады дейді ғой. Отбасымызда жақсы тәрбие бердік деп есептейміз балаларға. Үйлендірдік, үй болды, оқыттық, әрине 8 баланы оқыту оңай емес. Кеш жатып ерте тұрдық дегендей. Сондай-сондай тәрбие бердік, берген тәрбиемізді ақтап, балалар әр салада қызмет істеп атыр. Қадірлейді, келіндеріміз де, қыз күйеулеріміз де бәрі жақсы сыйлап тұрады. Рахмет солардың құрметінің арқасын осылай өмір сүріп жатырмын қолым. Апа, қазіргі жас ата-аналарға қандай кеңес берер едіңіз? Енді жас ата-аналарға айтатын, біз өз еңбегімізбен өмір сүрдік. Балаларды өсірдік, ешкімге қол жайғамыз жоқ. Бар болсақ та, жоқ болсақ та сол бардан жоқтан бар қылып, бәрін өсіріп, жеткізіп, оқытып. Қазіргі жастар кішкене бәріне топырақ шашуға болмайды, жалқаулары да бар ғой енді. Еңбек істеу керек. Адал еңбек істесе, әр қашан ол жаман болмайды. Пайдасы көп болады еңбектің. Балалар атанадан тәрбие алады. Оқыту үшін, жақсы тәрбие үшін, жаман жолға түспеу үшін атананың тәрбиесі керек. Тәрбие керек. Тәрбиелі болса, бала ешқайда кетпейді. Отбасынан көргенін істейді. Жастарға айтатын енді жұмысын істеп, міне осындай бейбіт заманда отырғанда соны қадірлей білсін дейім жастарға. Барға қанағат қылсын, көмегіні, берген көмегіні рахмет айтып сабыр қылсын деймін. Өзіңіздің ұлдарыңыз бен қыздарыңызды өсіргенде, тәрбиелегенде, отағасыңыз бен қандай кеңес айтушы едіңіз, ақыл айтушы едіңіз? Отбасының өзі бір үлкен мемлекет қой қылдым. Отбасының өзі. Қызға 40 үйден тию дейді ғой. Қыздар қонақ дейді. Қыз баланы қашанда төрге отырғызып қадірлеген біздің ата-бабамыз. Сол себептен қыздарға тәрбие 3 қызым, 5 ер бала болды. 8. Енді қыздарым айтатын, барғанда сен сол үйдің отымен кіріп, күлімен шық. Атананы тыңда. Қайтып келген қыз жаман, қайтып шапқан жау жаман деген қарағым. Бұрын айтатын, аттандырып, сүйек сындырма деп. Сол сияқты барғанда сол үйдің шаруасын істеп, сол үйге еңбегіңменен, тәртібіңмен, сыпайлығыңмен келін болуға лайық боп бар дейтінбіз қызымызға. Иншалла солай болып атыр бәрі де, бәрі де солай. Өмірдің көбі кетіп азы қалды дейді ғой, көңілдің жазы кетіп назы қалды дейді. Біз енді қартайдық, Аллаға шүкір. Балалардың құрметінің, елдің құрметінің арқасында осындай жүріп жатырмыз. Сондай-сондай жағдай қылдым. Енді мынау эфирді пайдаланып отырып, мынау балаларыма, келіндеріме, күйеу қыздарыма, туған туыстарыма, бәріне немерелеріме, бәріне
Рахмет айтам. Күлгі Құлжабай қызы, көп рахмет келгеніңізге, әңгімеңізге, естеліктермен бөліскеніңізге. Көп рахмет. Осымен біздің хабарымыз тамам. Сізге зор денсаулық тілейміз. Осылай арамызда әрқашан жүре беріңіз. Амин, амин.